Елордада кезекті үкімет отырысы өтті. Алқалы жиында тасқыннан кейінгі жөндеу және құрылыс жұмыстарының барысы сөз болды. Бұл ретте премьер-министр Олжас Бектенов аққайыңдар өлкесінің оң тәжірибесін атап өтіп, батыс өңірлердің әкімдіктеріне қалпына келтіру бағытындағы істің қарқынын арттыруды тапсырды. Мен өткен аптада солтүстік Қазақстанда болдым. Ол жақта жұмыс қарқыны жақсы. Басқа өңірлер әлі қажет қарқында ала алмай отыр. Тағы да еске саламын, жаз мезгілі бізде қысқа, білесіздер оны. Бәрін белгіленген мерзімде әрі сапалы етіп жасауға біраз уақыт талап етіледі. Өкінішке орай жергілікті билік органдарының жұмысында салғырттық, шешім қабылдауды баяулық, ұйымдастыру ісінде әлсіздік байқалады. Әсіресе батыс Қазақстан және Атырау облыстарының белсенділігін арттыру қажет. Мерзімдерді мүлдем бұзуға болмайды, бірақ бізге тек мерзім емес, сапа жағы да өте маңызды. Оған да жіті назар аудару қажет. Сондай ақ көптеген өңірде су тасқынымен күресу үшін құм мен саздан үйінділер жасалды. Топырақ салынған қаптар пайдаланылды. Ендігі кезекте әкімдіктер бәрін өркенетті түрге келтіру керек. Экологияға зиян тигізбес үшін барлық қапшықтарды алып тастап, кәдеге жарату қажет деп атап өтті Олжас Бектенов. Салтанатты марапаттау рәсімі Жұмағали Тілеулин атындағы Солтүстік Қазақстан жоғары медицина колледжінде өтті. Алдымен өңір басшысына оқу орнының материалды-техникалық базасы таныстырылды. Медицина колледжінде қазіргі уақытта 6 мамандық бойынша 1200-ден астам студент білім алады. Оқу ордасында 42 оқытушы жұмыс істейді. 2019 года имеет статус высшего медицинского колледжа. 2019 жылы біздің медицина колледжіне жоғары колледж атағы берілді. Мейірбике қызметінің бакалаврларын дайындаймыз. 2022 жылы біздің оқу орнымыз халықаралық аккредитациядан өткен болатын. Биылда мамыр айында сәтті қорғап шықтық. Оқу орнында болашақ медицина қызметкерлерін дайындауға жақсы жағдай жасалған. Түрлі заманауи оқу құрылғылары мен адам ағзасын емдеуге арналған манекендермен де қамтылған. Колледждің материалды-техникалық базасымен танысып болғаннан соң өңір басшысы салтанат залына жиналған ақ халаттыларды кәсіби мерекелерімен құттықтады. Құрметті медицина саласының қызметкерлері мен ардагерлері, сіздерді кәсіби мереке медицина қызметкері күнімен шын жүректен құттықтаймын. Дәрігер әлемдегі ең маңызды мамандық. Өткені адамның денсаулығын қорғау аса жауапты іс. Сіздердің жұмысыңыз ерлікке тен. Ақ халатты абзал жандар күн сайын адамдардың өміріне араша түседі. Адам денсаулығы арқашан ең жоғары құндылық болды. Ал оған қамқорлық жасауды таңдағандар зор құрметіне ие болған. Кәсіби мерекелеріне орай 70-ке жоқ медицина қызметкерінің еңбегіленді. Солардың бірі Сымбат Әліпбаева. Ол көппейінді қалалық жедел медициналық жәрдем ауруханасының гинекология бөлімінің меңгерушісі. Қарағанды медицина университетін бітіріп, еңбек жолын Шалақын ауданының ауруханасында бастаған. Сымбат Өмірбекқызы бүгін денсаулық сақтау ісінің үздігі медалімен марапатталды. Медицина мамандығы таңдаған себебім ол бала күндегі менің басты арманым болатын. Еңбек өтілімім 12 жыл болды. Медицина мамандығының қиындығы ол өте уақыт көп арнау керек. Оқуға, жұмысқа өте көп шыдамдылық керек. Осындай мерекеде құттықтап ескеріп жатқандарына өте қатты қуаныштымын. Үлкен рахмет. Бұл күні еңбегеленгендердің қатарында 30 жылдық тәжірибесі бар. Жоғары санатты офтальмолог дәрігер Әмина Мәдиева да бар. Ол осы Петропавл медицина училищесінің түлегі. Кейіннен Алматы қаласындағы медицина университетінде білім алған. Қазіргі уақытта Петропавлдағы Есіл диагностик офтальмологиялық орталығында жұмыс істейді. Самое главное творческого успеха. Болашақ дәрігерлерге ең алдымен сәттілік тілеймін. Дәрігер ол өте қызықты әрі қиын мамандықтардың бірі. Мұнда ең алдымен өз жұмысына және науқастарына махаббатпен қарау керек. Марапаттау рәсімінен кейін медицина қызметкерлерінің назарына мерекелік концерт ұсынылды. Драгомировка ауылында салынып жатқан мектептің құрылысы мамыр айында басталған. Жоба құны 1,2 миллиард теңге. Жауапты мердігер зерттеу СК серіктестігі. Сейчас на данный момент ведем кирпичную кладку стен. Қазіргі таңда мектептің екінші қабатында жұмыстар аяқталуға жақын. Сонымен қатар өрт қауіпсіздігі резервуары дайындалуда. 1-2 күнде мектептің жылу қазандығын жасайтын адамдар келеді. Жалпы жұмысқа 45 адам жұмылдырылған. Оқушылар 3-ші және 4-ші 90-да балабақшада оқыған. Себебі ауылдағы 1960
48-ші жылы салынған ескі мектеп апаттық деп танылған. Ал салынып жатқан жаңа білім ордасы 120 орынға шақталған. Екі қабаттан тұратын нысан 42 айында қолданысқа беріледі. Должны мы успеть, как? Молодцы, если май зашли, быстро подняли. Сондаяқ облыс әкімі Келеровка ауылында салынып жатқан дене шынықтыру сауықтыру кешеніне барды. Жобаны жүзеге асыруға 335 миллион теңге жұмсалған. Жауапты мамандардың сөзінше екі қабатты нысанның құрылысы шілде айында аяқталмақ. Өңір басшысы жұмысқа адамдарды көптеп тартып, істі жылдамдатуды тапсырды. Ғабит Мүсіреф ауданының орталығы Навайшим ауылы тұсында жол жөндеу жұмысы қызу жүріп жатыр. Мынау Саумалкөлге баратын жол. 95 шақырымдық аралықта бірнеше ауыл бар. Айыртау ауданының орталығымен байланыстыратын бағытқа күрделі жөндеу жүргізіліп жатыр. Мердігер жергілікті серіктестік, іске 50-ге жоқ жұмысшы мен 20-ға жоқ техника жұмылдырылған. Бұл жолды біз былтырдан бері жөндеп жатырмыз. Күз келісімен жұмысты тоқтатып, бұл қайта кірістік. Ағымдағы жыл аяқтаймыз деп жоспарлап отырмыз. Жұмыс күшіне келетін болсақ, техника жеткілікті, маман тапшы. Көбі мұндай ауыр жұмыспен айналысқысы келмейді. Ал мынау жөндеу жұмысы жүргізіліп жатқан екінші бағыт. Есқазған Петропавл республикалық тас жолы Навайшимді басып өтеді. Жолды түгел жөндеуге 4 миллиард теңгеге жуық қаржы бағытталыпты. 100 шақырымына Қазавтожол жауапты, қалғанын өзге мердігерлер оңдап жатыр. Орташа жөндеу жұмысы былтырдан бері жалғасуда. Сейчас мы находимся на 695 километре трассы Петропавл-Жезказган. Біз жолдың 695 шақырымында тұрмыз. Республикалық трассаның 100 шақырымына жауаптымыз. Жөндеу жұмысына 50-ге жуық адам мен осынша техника тартылған. Әзірге 7 шақырымын ғана дұрыстадық. Әлі атқаратын жұмыс көп, бәрі кесте бойынша жүріп жатыр. Жезқазған Петропавл бағытын жөндеу жұмысы 2025 жылға дейін толығымен тындырылуы тиіс. Жол қадірін жолаушы біледі демекші, тұрғындар оң өзгеріске ризашылығын білдірді. Каждый день ездим. Мен жақын жерде тұрам. Навайшимкаға күнде барамыз. Жолдар оңалып, жолаушының жағдайы жақсарып қалды. Мен осы жерден 50 километр жерде тұрам, Шүкіргөл деген ауылда. Жолды енді бастап жатыр, жүруге ыңғайлы. Рахмет жолды жасап жатқандарыңызға. Көптен көп. В этом году нас прям радует делать дороги везде. Біз бұл жолмен жиі жүреміз. Жолдың жөнделуі тұрғындар үшін бір қуаныш. Биыл солтүстік Қазақстан облысында 811 шақырым жол жөнделеді. Оның 141 километрі республикалық маңызға ие. Қайта қалыпқа келтірілетін трассалардың арасында Явлинка-Николаевка ауылдарының арасы бар. Ал жергілікті маңызға ие жолдың ұзындығы 570 шақырымды құрайды. Ағымдағы жылы елді мекендерде 54 көше жөнделеді. Петропавлда 100 шақырым жол желісін жаңалау көзделіп отыр. Алдағы жылы да аймақта ауқымды жұмыс атқарылмақ. Нәтижесінде республикалық маңызға ие жол сапасының көрсеткіші 100%-ға жетпек. Ал жергілікті жолдардың үлесі 95%-ды құрамақ. Табиғи монополияларды реттеу комитеті солтүстік Қазақстан облысы бойынша департаментінің басшысы Дамир Тоқтамысов облысты қоғамдық кеңес мүшелерінің өтінішін жерде қалдырмады. Бұған дейінгі жиналыстардың бірінде атқамінерге тарифке қатысты сөз қозғалатын жария тыңдауларда қоғам белсенділерінің қатысуымен өткізу ұсынылған еді. Міне тараптар кездесіп отыр. Мәселе өте өзекті. Табиғи монополия субъектілері, яғни оларға тоқталатын болсақ, жылу энергиясын өндіру беру саласында қызметін көрсететін Петропавл жылу желілер компаниясы, одан кейін электр қуатын тасымалдаушы компания, солтүстік Қазақстан электр желілік компаниясы тарифті өзгертуге байланысты өз өтінімдерін департамент тарапына ұсынды. Яғни өңірде жарық пен жылу қымбаттауы мүмкін. Бұл екеуі жайда елдің ауыздан түспейтінін ескерсек, мәселе жіті зерттеуді және жан жақты пікірді қажет етеді. Келісі пішкен тон келте болмас дегендей, тараптар халықты да ойлауы керек, қызмет ұсынушы жақты да ескеруі тиіс. Бұлардың жобаларына тоқталатын болсақ, электр қуатын тарифін өзгеруі 19-да
5% құрап отыр, ал жылу энергиясын тасымалдау қызметі 9.2% құрап отыр. Бұл жария тыңдаудың өткізу негізгі мақсаты осы тарифті саясатты қалыптастыру барысында ашықтық пен жариялықты қамтамасыз ету, бұдан басқа табиғи монополия субъектісімен тұтынушылардың арасындағы теңгерімге қол жеткізу болып табылады. Бұл сандар біреуге аз, ал біреуге көп көрінуі мүмкін. Айта кету керек, өңірде бұл бірнеше тариф түрі өзгерді. Электр қуатын тасымалдау тарифі жылдың басында өзгерген болатын. Бұдан кейін жылу энергиясын тоқталатын болсақ, өткен жылдың бірінші шілде айында өзгерген. Осыдан кейін бір жыл өткеннен кейін бұл табиғи монополия субъектілері қайта тарифті өзгерту үшін жаңа өтінімдерін ұсынып отыр. Бүгінгі қоғамдық кеңес отырысында мәселе шешілмейді. Департамент өгізді де өлтірмеу, арбаны да сындырмау үшін әлі зерттеу жұмысын жүргізеді. Нақты шешім ағымдағы айдың соңында қабылданбақ. Юлия Калинко ағаштан бұйым жасаумен айналысады. Бұл өнерге бала кезінен қызығыпты. Қызығушылығының қырсырын ғаламтордың көмегімен жетілдіріп, мемлекеттік бағдарламаның көмегімен бизнеске айналдырып отыр. Кәсібіне береке берген жоба «Бастау бизнес». Өткен жылы 1 миллион 380 мың теңге алып, Алматыдан лазерлік станок алдыртқан. Вот эта вот программка «Лазеркат», она идет именно к этому станку, к другому больше никакому. То есть в этой программке я устанавливаю параметры резки, сила луча, как прорезать он должен и так далее, в зависимости от материала и толщины материала. Шебер келіншек ағаштан тұрмыста қолданатын бұйымдар жасайды. Ол ыдыс аяқ, ұсақ дүние салатын қораптар, үйге көрік беретін түрлі туындылар. Қазір өніміне деген сұраныс көп, табысы да көңілден шығады. Стараюсь заранее брать заказы, а потом только выполнять работу. Бұндай бұйымдар көпшіліктің қызығушылығын тудырады, түсіп жатқан тапсырыс аз емес. Арнайы парақшам бар. Күн сайын 5-6 тапсырыстан жіберемін. Пошта қызметін пайдаланамын. Қазақстанның түкпір-түкпіріне ғана емес, шетелге де жібере аламын. Мәселен, бір қол еңбегімнің құны кемі 1,5 теңге тұрады. Нан салғыштар көлеміне қарай 3-4 мыңның маңайында. Юлия кәсібін кең цехта емес, аядай ғана бөлмеде дөңгелетіп отыр. Жұмыс компьютер арқылы басқарылады. Әуелі сызбасы жасалады, сосын лазермен 10-15 минуттың ішінде бұйым бетіне түсіріледі. А если, допустим, резать фетр, то там вообще секунды, там быстро оно режет. Кәсіпкер кеншек шикізатты облыс орталығынан алдыртады. Келешекте кең жер алғысы келеді. Тапсырыстың бәрін бір өз әзірлейді. Бұл өнерге балаларында баулығысы келеді. Мне всегда нравилось, наверное, что вот такие вот резные всякие деревяшки. Осы іспен айналыса бастағанда өмірден өз орнымды тапқанымды түсіндім. Әр тапсырысты махаббатпен орындаймын. Өйткені бұл кәсіп жанның қалауы. Оның үстіне шығармашылық жұмыс табыс әкеліп жатса, нұр үстіне нұр. Ғабит Мүсірепов ауданында Юлия сияқты ісмер азаматтар баршылық. Былтыр бастау бизнес арқылы 30-ға жуық адам грант алған. В 2023 году по району имени Габита Мусырепова получили государственные гранты. Габит Мусырепов ауданында 2023 жылы бастау бизнес жобасы арқылы 26 адам грант алды. Оның 11-і Навайшым ауылының тұрғындары болса, қалғаны өзге елді мекендердің азаматтары. Жалпы барлығына жиынтық көлемі 30 миллион теңге берілді. Грантқа ие болған іскер жандардың дені ауыл шаруашылығымен және сәндік қолданбалы өнермен айналысады. Мамандардың біліктілігін арттыру маңызды. Петропавлдағы Радуга серттестігіндегі қағаз фабрикасында бір айлық оқыту курсы бастау алды. Білімдерін молайтып, шеберліктерін одан әрі шыңдау үшін үш қаланың 5 кәсіпорнынан өкілдер келіп отыр. Барлығы 25 адам. В настоящий момент у нас қазіргі уақытта біз целлюлоза қағаз өндірісінің технологиясы және одан қағаз өндіру тақырыбы бойынша біліктілікті арттыру курстарынан өтудеміз. Барлығын ең негізгілерден бастаймыз. Ағаштың анатомиялық және морфологиялық құрылымын қарастырамыз. Менің ойымша мұндай дайындық кәсіпорындағы жұмысқа жүйелі түрде қарауға, шешімді саналы түрде қабылдауға мүмкіндік береді. Ұйымдардың нарыққа шығуына септеседі. Қатысушылардың ынтасы жоғары деп айта аламын. Қатысушылар күнде таңғы 10-нан 4-ке дейін осында болады. Күннің алғашқы бөлігінде екінші қабатта дәріс тыңдайды. Кейін тәжірибелік бөлікке барады. Мамандардың арасында шырайлы Шымкенттен келіп отырған да бар. Әлібек Абдраман кәсіпорын басшысының орынбасары. Қағаз саласында жұмыс істейміз. А4, А3 форматта 2020 жылдан бері жұмыс жасаймыз осы неде салада. Бұл жаққа келуіміздің себебі осы производствоны нөлден бастап, бастапқы этаптарынан бастап үйренуді жоспарлап отырмыз. Мамандардың келуі
Москва, Ресей, Екатеринбург қалаларына келіп отыр, солардың білім алып отырмыз. Сол өздерінің опыттарымен бөлісіп отыр бізде болып отырған қалай. Жалпы оқыту алдағы шілде айында аяқталады. Соңында білім алушылар қолдарына сертификат және арнайы куәлік алатын болады. Қайын, қарағай, терек іздесен, талда табылады. Бұл солтүстіктегі баға жетпес байлық. Қаладағы қарбаласқа қол сілтеп, табиғатқа шықсан, жаның тынышталады, өкпен ашылады, жұпар еске бір тойынық қаласын. Мұның бәрі жасыл желектің арқасында. Қуанышымызға орай өнірімізді орман қорын молайту бағытында ауқымды жұмыстар атқарылып жатыр. Мемлекет басшысы еліміздегі барлық аймаққа 4 жылдың ішінде 2 миллиард ағаш егуді бұйырған болатын. Соның ішінде 100 миллионы біздің өңірге тапсырылыпты. Облыста 12 орман шаруашылығы бар. Бүгін Қызылжар ауданындағы Сақалов орман шаруашылығында сала мамандарының қатысуымен семинар өтті. 4 жылдан бері ауқымды жұмыстар атқарып келеміз. Соның ішінде бүгінгі жоспар бойынша 4 жылдың ішінде 940 гектар аумаққа ағаш отырғызу керек болса, бүгінгі күнде біз 863 гектарға жоспарды түрде ағаш отырғызып болдық. Міне қазіргі уақытта көктемгі уақыты ағаш отырғызу уақыты аяқталды. Біздің орман шаруашылығында 4 уақытша тұқым бақтары бар. Ол семинарға облыс бойынша бүкіл орман шаруашылықтарының қызметкерлері қатысып, біз қалай ағаштарды отырғызып, сол технологиясын, сол тәжірибемізден алмасып жатырмыз. Осы ретте неге Сақаловка орман шаруашылығы деген сұрақ туындайды? Айта кету керек, бұл төңірек аумағы жағынан да, өсірілген ағаш саны жағынан да барлығынан жоғары тұр. Сол себепті басқаларға үлгі болатын анық. Орман шаруашылығының ауданы 78012 гектар. Оның ішінде 5 орманшылық кіреді. 2024 жылы жоспар бойынша 290 гектар ағаш отырғызу керек. 290 гектар көлемі. Ал саны бойынша 2 миллионға жуық көшет отырғызу керекпіз. Ол негізі ағаш отырғызу жұмыстары күзгі және көктемгі уақытта болады. Көктемгі жұмыс отырғызуды аяқтадық. 150 гектар аумақта ағаш отырғызды бүгінгі күнде. Аталған мекеме қызметкерлері басқа жерден келген мамандарға өз білгендерін үйретіп, тәжірибелерімен алмасып, осы күнге дейін атқарған істерін көрсетті. Бұндай іс-шара қазіргі таңда ауадай қажет. Арлинагар орман шаруашылығы директорының орынбасары Ерлан Бекмағамбетов жиынның өте пайдалы болғанын айтады. Семинарға қатысып отырмыз, соны пайдалы жағын өзімізге алып, қолданып, соны өзіміздің үлес қозға пайдаланамыз. Өте жақсы осындай семинарлар болып тұрған дұрыс. Шаруашылығымда тоже осындай питомник бар, сонда ағаштар тоже отырғыз егіледі. Соны алып біздің биылған бізде 620 гектар ағаш отырғызу керек. Соған осындай семинардан пайдалы нәрселерді алып, қолданып өзімізге пайдаланамыз. Биыл бізде 35 гектар ағаш егілді. Статистиканы сөйлетсек, облыс бойынша ағымдағы жылы 3500 гектар жерге 22 миллион көшет егу жоспарланған. Бұл былтырғы жылға қарағанда 20%-ға көп. Өңірде ауылдық мәдениет үйлері арасында облыстық байқау өтіп жатыр. Сайыс мәдениет қызметкерлерінің шығармашылық әлеуетін арттырып, жаңа таланттарды анықтау мақсатында ұйымдастырылып отыр. Байқауға барлығы 12 мәдениет ошағы қатысуда. Аудандардың дайындықтары жаман емес, жақсы деңгейде деп айтуға болады. Барынша тырысып жатыр. Осы іс-сапарда менің байқағаным, аудандарда талантты жас өнерпаздар көп екен. Жаңа адамдарды біз көрдік. Соның ішінде домбыра аспабына көп көңіл бөлініп жатыр. Би ұжымдарына көп көңіл бөлініп жатыр екен. Қазылар алқасы осы күнге дейін барлық ауданды аралап шығыпты. Өнерпаздар жоғары деңгейде дайындалған. Залға жиналған көрермендер қазақ, орыс, татар, армян және украин халқының ұлттық билерін тамашалап, әндерін тыңдады. Бұл байқаудың бір ерекшелігі тек ән мен биге ғана емес, қолөнер бұйымдарына да баса назар аударылады. Жарысқа мүмкіндігі шектеулі жандар да қатысуда.
байқаудың шарты бойынша өнердің әртүрлі жанрынан қатысу керек. Соның ішінде ұлттық өнер, соның ішінде вокалдық топтар, би ұжымдары, поэзия, театрлық қойылымдар, жан-жақты әртүрлі жанрлар болу керек. Енді әр аудан өзінің концерттік бағдарламасын ұсынды ғой. Сол бір концерттік бағдарламаның ішінде бірнеше жанрды қамту керек. Біз бағалағанда соған қараймыз, және кәсіби шеберліктеріне қараймыз. Биылғы сайыстың тағы бір ерекшелігі жүлде қорында. Облыс әкімі атынан жеңімпаз ұжымға су жаңа автокөлік берілмек. Күні кеше ғана бағалаушылар Ғабит Мүсірепов ауданындағы мәдениет үйінде болыпты. Бұл ауданда 15 мәдениет мекемесі бар. Гала концертке қатысу үшін іріктеу өткен. Аймақтық іріктеуге барлығы 450-ге жуық өнерпаз қатысқан. Осыдан ақ аудандағы өнерге құштар жандардың көп екенін, осы сала жақсы дамығанын байқауға болады. Бүгінгі өткен байқау ойдағыдай өткен сияқты. Көркем өнерпаздар байқауында екі бір жақсы жаңалық әкеп отыр. Біздің әділқазылар алқасы екі өнерпаздар, екі коллектив халықты атағына алып отыр. Бірі Ақ ниетті әжелер, екіншісі барабаншылар. Ризамыз. Аталған байқау өнерімізді жыл сайын өтеді. Былтырғы жеңімпаз Есілдік мәдениет үйі.